Эфирде Тұран Ньюс бағдарламасы, өзгеде жаңалықтарға тоқтала кетсек. Қазақ даласы, әлем халықтары көз тіккен, қызға қарайтын дүниелердің барлығына тұнып тұр. Бұл туралы елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласында тайға таңба басқанда айтылады. Соның бірі ұлттық мұрамыз атқа міну мәдениеті. Қазақылықтың қаймағы бұзылмаған киелі Түркістан жұртына атқа міну әдебі мен жылқы шаруашылығы таңсық емес. Сәйгүлік баптап, бәйкеге қосып жүрген өңірдегі мақтаулы мекемеде, ұлттық спорт мектебінде бүгінде 100-ге тарта тұлпар бар. Ұлттық өнерді ұлықтап жүргендер жайында тілшіміз баяндасын. Спорт мектебінде асыл тұқымды жануарлардың түр-түрі бар. Түркмендердің ақыл текесімен неміс және ағылшынның асыл тұқымды тұлпарлары. Халықаралық аренада спорттың 10 түрінен өнер көрсетіп жүр. Жылқы баптаудың қыр-сырын жетік меңгерген мамандар өз ісіне жауапкершілікпен қарайды. Өйткені жылқы өте сезімтал жануар. Бұны намыс көктің мінезі аты да айтып тұр ғой, намыс. Намысты қолдан бермейтін осы біздің осы қазақ елінің Қазақ халқы жұртының әлем чемпионатындағы жеңімпаз болуына өзінің үлкен үлесін қосты. Өзінің көркем мінезділігімен айтқан бұйрықтарын орындап, және сол ойында төрт салымның екі салымын өзінің осы жылқы салып берді. Мамандандырылған спорт мектебі ұлттық ат спортын дамытуға ден қойған. Мұнда болашақ шабандоздар мәнерлеп жүруді, кедергілерден секіруді, ат үстінде қалай отыруды үйренеді. Тау баласы Рахат Қамбаровтың осы мектепте тәлім алып жүргеніне 4 жылдай уақыт болыпты. Аз уақыттың ішінде үлкен жетістіктерге жетіп үлгерді. Астындағы ақ боз аты мен теңге ілуден талай додада топ жарып жүр. Бұл аттың аты Кабоп есептеліп, Көк дауыл негізі. Бұл атпен есептейтін болсақ, біраз жарыстан бірінші орын алдық. Бұл 3-4 жылдай болды. Осы ат шабарға келіп, осы атпен дайындалып, осы атқа өзім көзім түсті басында. Осы атты алып, осы атты өзім дайындап, күніге келіп, сәбіз қантын беріп тұрамын. Көңіл күйінен бір-бірімізбен дос болдық деп айтуға да болады. Рахат ауыл баласы болса, Нүрейлі қалада туып өскен қыз. Жылқы десе, ішкен асын жерге қоятын бұрымды. Спорттың конкур деп аталатын түрінен Азия ойындарының чемпионы. Мектеп мақтанышының мақсаты бір, ат үстінде жүріп әлем чемпионы атану. Жалпымаған қиын емес. Мен аттарды өте жақсы көремін. Олармен көп уақытты жүргіземін, сөйлеймін, ойнаймын. Спорттың бұл түрі дүниежүзілік қауымдастық шеңберінде мойындалып, олимпиада бағдарламасына енген. Мұнда салт атқа мінген үміткерлер шектеулі уақыт ішінде шеңберді айнала шауып, 70 сантиметрден бастап 1,5 метрге дейін биіктіктегі кедергілерді бағындыруы тиіс. Конкурс спортына көбінесе ағылшын тұқымды жануарлар қатысады, себебі олар кедергілерден қалай өту керектігін жақсы біледі. Қазақ әубастан жылқы мінезді халық деп бағаланған. Жылқыны жанындай сүйетін мамандардың сөзінше, тұлпарды жан тәнімен түсіне білу керек. Оған не қажет екенін білсең, ол да саған шын беріледі. Адам үшін алаңдап тұрады дейді. Аттың бабын білетіндер. Қазақ тарих сахнасына атпен шыққан халық. Ғалымдардың дерегі бойынша біздің атқа мінгенімізге 7000 жылдай уақыт болыпты. Жер ана мен тұлпардың төрт тұяғы арқылы байланысқан Ұлы даланың жұрты аттың үстінде жүріп көкжиегін кеңейтті. Атқа міну мәдениетін мәнді ғұмға балаған президент тағы бір тағылым түйір іске пәрмен берді. Атқа мініп тұрайық, ағайын. Атқа міну денсаулыққа пайдалы. Шу жануар. Гүлсанат Қалмырзақызы, Руслан Тілеуберді, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.